Бірер жылда аңқасы кепкен аралдың құм даласы жасыл желекке айналуы мүмкін. Бұл іске қытайлық ғалымдардың көгалдандыруға арналған өнер табысы көмектеспек. Жаңа технология әлемнің екі жерінде сынақтан сәтті өтіп, тиімді дәлелденген. Келесі кезек Қызылорда облысының аумағында. Бүгін ұлттық биотехнология орталығында сала жетекшілері мен Қытай мемлекетінің Қазақстандағы елшісі кездесіп, мәселені жан-жақты талқылады. Пилоттық жоба келер жылы көктемде басталады. Сондай-ақ екі тарап жаңадан ашылған генетикалық зертхананың жұмысымен танысты. Мұнда да қос ел ғалымдарының медицина саласындағы жетістіктері терең зерттеліп, түрлі ауруларды диагностикалаудың инновациялық әдістері әзірленді. Өткен жолы Қызылордаға барып, жаңағы пилоттық жүзеге асатын жердің почвасын алды. Соны қазір зерттеп, олар айтып отыр, бұдан алдыңғы апробация жасаған жерден өзгешілік бар деп отыр. Енді әрине ол әр жердің өзгешілігі болады ғой. Сол өзгешілікке байланысты біз сол реагентті таңдаймыз дейді. Соған сәйкес келетін. Келесі жылдың ерте көктемінен біз бастап кетеміз жұмысты деп отыр. Соның нәтижесін амандық болса ылғалды сақтау, және ол жерде микроорганизмдердің пайда болуы, және ол жерде шөптің өсуі, ол біраз уақыт алады. Соны бір жарым, екі жылдың ішінде мен ойлаймын бір нәтиже көрінеді. Саладағы серіктестік нығая береді. Алдағы уақытқа жоспарымыз көп. Соның бірі мамандар даярлау. Жас ғалымдар мен қызметкерлер Қытайға келіп, біліктілігін арттыра алады. Нақты уағдаластық бар. Олар біздің елден тағылымдамадан өтеді.